Өңірімізде кезекті мәрте жолда қабылдау акциясы бастау алды. Дәстүрлі шара бұл жолы 2 күнге жалғаспақ. Мұнда тәртіп сақшылары тұрғындарды қабылдап, ұсыныс тілектерін тыңдай, сұрақтарға жауап береді. Тақырыпты Бердімұрат Баймұқан сабақтасын. Рустам Қайратов астындағы темір тұлпарын былтыр жазда Армениядан әкелген. Ол теңіздің арғы бетіндегі көліктер еліміздегіге қарағанда арзан дейді. Әрі сапасы да жақсы екен. Жақында жерлесіміз өзіндікі сияқты қозғалыс құралдарына қатысты қабылданған жаңа заңмен танысыпты. Рустам енді көлікті тіркеу үшін көп қаражат керек дейді. Машина купил в районе около 3 миллионов. Көлігімді 3 миллион теңгенің шамасында сатып алдым. Қазақстанда бұл машина 40-50%-ға қымбат тұрады. Енді жаңа заңға сәйкес автокөлікті тіркеу қажет. Ол үшін 2 миллион теңгеден аса төлеу керек екен. Бұл 2009 жылы шығарылған көлікке өте қымбат деп ойлаймын. Мұндай қаржыны көптің қалтасы көтере бермейді. Жерлесіміз бұл өтінішін Нұр Отан партиясының жергілікті филиалында өтіп жатқан жолда қабылдау акциясының қатысушыларына жеткізді. То, что вы поехали, вы прописались в Армении. Сіз машинаны сатып алу үшін Арменияға бардыңыз. Кейін сол елдің тұрғыны ретінде тіркеліп, көлікпен нөмір алдыңыз. Осылайша Қазақстанға қайтып келіп, қайтадан тіркелдіңіз. Ал көлігіңіз тіркелмей қалып қойды. Жаңа заң күшіне енгені мәлім. Арнайы сома бекітілді. Ол өзгеріссіз қалады. Іс-шара ұйымдастырылған жерде 1,5 сағаттай болдық. Осы уақытта бірнеше адам келді. Олардың көпшілігі мамандарға шетелдік көліктерді қайта тіркеу бойынша сұрақ қойды. Тіпті бұл мәселе әлеуметтік желілер арқылы жүргізілген тікелей эфирде де қызу талқыланды. Полицейлер келушілерге де онлайн режимде сауал жолдаған жандарға да тұшымды жауап берді. Мысалға Ресей көлігін алатын болсақ, егер де сіз уақытша жүру көлігін алған болсаңыз, Ресей мемлекетінен сізге 1 жыл ішінде кемінде 30 күнге сол алған мемлекетке қайта оралып, тіркеліп, және де қайтадан біздің мемлекетке көруге рұқсат етілген. Қазір барлық республика мемлекет бойынша анықтама ретінде түсініктемелер жүргізіліп жатыр. Жалпы өңірімізде жолда қабылдау акциясы 2019 жылдың көктемінен бері 10-шы рет өткізіліп жатыр. Акция 2 күн бойы жалғасады. Бердімұрат Баймұқан, Жұлдыз Бегермұқанов, муниципалдық телеарна.